Екібастұздық тұрғын бұрынғы әйелін қорлаған. 29 қаңтар күні Екібастұз қаласының полициясына әйел адам көмекке жүгінген. Тәртіп сақшылары 22 қаңтарда 47 жастағы тұрғын бұрынғы жұбайына жанжал шығарғанын анықтап, қорғау ұйымдарын шақырған. Алайда 29 қаңтарда 47 жастағы ер адам сауда үйлерінің бірінде бұрынғы жұбайына нәжісін жағып, жасыл дәрі құйып жіберген және оған балағат сөздер айтқан. Осылайша қорғау ұйғарымын бұзған. Айта кету керек, ер адам деструктивті ағымның, яғни салафизмнің жақтаушысы болып шықты. Ұсақ бұзақылық және қорғау нұсқамасын бұзған үшін ер адам әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекстің 434-ші және 461-ші баптары бойынша әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Материал сотқа жіберілді, оның шешімдеріне сәйкес ер адам 5 тәулікке қамауға алынды. Ақтөбе облысында ақбөкен аулаған ер адам ұсталды. 3 ақпан күні Шалқар ауданы кезекші бөліміне охотзонпром инспекторларынан аудан орталығынан 190 шақырым жерде Қызылорда облысының 46 жастағы тұрғыны заңсыз аң аулаған үшін ұсталғаны туралы хабарлама түскен. Жедел тергеу тобы 2 ақбөкеннің етін, мотоцикл, 16 калибрлы ИЖК тегіс ұңғылы аңшы мылтығын, 16 калибрлы патрондар мен пышақты тәркіледі. Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 337 бабының 4 бөлігіне сәйкес заңсыз заңшылық бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Күдікті уақытша ұстау изоляторына қамалды. Ақмола полицейлері кезекті заңсыз өткелді тапты. 5 ақпан күні Степногорска қаласының полицейлері Ақсу кентінің аумағында жедел алдын алу іс шараларын жүргізу барысында заңсыз өткелді анықтады. Диаметрі 1,5 метр және тереңдігі 8-10 метр болатын өткел жұмыс істемейтін шахтаның төменгі көкжиектеріне алып барады. Полицейлер мен Алтын Алмас акционерлік қоғамының қызметкерлері бірігіп өткелдің көзін жойды. Тәртіп сақшылары жұмыс істемейтін шахталарға түсу өмірге қауіпті екенін еске салды. Ұлытау облысында жолаушылар пойызы 6 жылқыны қағып кетті. Оқиға 4 ақпан күні тіркелді. Манадыр жомарт орталығында Алматы Жезқазған жолаушылар пойызының машинисі теміржол жолдарында жайылып жүрген жылқарды байқап, соқтығысуды болдырмауға тырысып, шұғыл тежеуді қолданған туралы хабарлаған. Бірақ соқтығысудың алдын алу мүмкін болмады. Салдарынан пойыз 6 жылқыны қағып кетті. Жоспарсыз пойыз тұрағы 8 минутты құрады. Аталған факті бойынша оқиға орнына жедел тергеу тобы барды. Үй жануарларының иесі болып табылатын 59 жастағы жергілікті тұрғын анықталды. Ер адамға қатысты әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекстің 559 бабының 1 бөлігі темір жолдардың бөлінген жолағында мал жою қағидаларын бұзу бойынша әкімшілік хаттама толтырып 5 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынды.